Ақтаудағы нөмірі 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі биыл 30-ға жуық өртті ауыздықтаған. 40-ға жуық авариялық құтқару жұмыстарына белсенді түрде қатысып, 100-ден астам жанып жатқан отты сөндірген. Бұл істерде ұжым басшылығымен қатар бөлімше командирлер мен қатардағы төтеншіліктердің еңбегі зор. Адам өміріне араша түсуді басты міндетіне айналдырғандардың бірі Тілек Қабыл Назаров. Ол осы салада бірнеше жылдан бері үздіксіз қызмет етіп жүр. Тілек Қабыл Назаров нөмірі 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде 12 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бөлімше командирі қызметін атқаратын ол өз мамандығын риясыз жақсы көреді. Тілсіз жаумен бетпе-бет келгенде кездесетін түрлі қиындыққа қарамастан міндетін мінсіз атқаруды азаматтық борышы санайды. Сол еңбегі үшін жергілікті әкімдік пен мекемесі тарапынан бірнеше марапатқа ие болды. Біздің қазіргі әрбір уақытымыз, секундымыз саналы болғасын өміріне құтқаруға тырысамыз барған жерге. Мысалы, өрт шыққан жерде су болмай қалады кейбір кездерде. Ол әртүрлі болады енді. Кейбір жерлерде барған кезде алдарында жабық тұрады, жолдар жабық болады, бөгет болады біздерге. Сондай қиыншылықтар болады. Өрт тілсіз жау деп айтылады енді. Сол себептен біздер өртке шыққанда ең алдымен адамның өмірін құтқаруға тырысамыз. Ол бізде ең бірінші принцип деп саналады. От деген ол түнде бола ма, ол күндіз бола ма, ол балдар әрдайым сағат 24 сағатта дайын болады. Өрт сөндіру бөлімінің командирі бірінші кезекте жеке құрам жұмысына жауапты. Мамандарға арнайы оқу-жаттығулар ұйымдастыру, олардың кәсіби біліктілігін арттыруда үнемі назарында. Әріптестері оның ұжымда тиянақты, беделді қызметкер екенін айтады. Назар Тілек Қабыл мырза өз қызметіне адал және ұқыпты, басшы құрамның берген тапсырмасын әрдайым ұқыпты және дер кезінде орындауға машықталған. Өз әріптестерінің арасында беделді де және нұсқаушы, аға нұсқаушы қызметінде де басшы құрамның орнында да және өрт және авариялық құтқару қызметтерінде өзінің алғыр тапсырмасын орындау мақсатында көзге түсіп басшы құрамның мақтауында иеленген азамат жігіт. Осындай әріптестер қатарда болғанда көп әлде болашақ қызметкерлерге көп нәтиже білімдермен бөлісіп пайдасын бере алады. Мен қуаныштымын осындай әріптесіппен, осындай бөлімше командирім бар екен. Осы бар білімімізді бізге бөліскен, біз әлі де болашақ осы қызметкерлерге көрсете аламыз. Бүгінде нөмірі 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде 14 техника бар. Барлығы 80-ден астам қызметкер болса, соның 60-ы өрт сөндіруші. Ал 20-сы тосыннан төтенше жағдай бола қалған кезде діттеген жерге жеткізетін көлік жүргізушілері. Олар өңірдегі апатты жағдайларының алдын алуда және салдарымен күресуге өлшеусіз үлес қосып жүр. Мөлдір Батырбай, Надыржан Спандияр, Дидар.